Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Жариялаушы Ернұр Медет, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпаға кезек берелік. Алматы облысының әкімі бизнес өкілдерімен кездесті, бірқатар жаңа жобаларды талқылады. Кеген ауданында 30 отбасы қоныс тойын тойлады. Қарашада қара шаңыраққа ие болғандар кімдер? Алматы облысында қазақ күресінен республикалық турнир өтті. Додада кімдер топ жарды? Анықтамалар тегін берілуі тиіс. Сенат депутаттары мемлекеттен берілетін әлеуметтік көмекке өтініш берген кезде анықтамаға ақы төлемеу керек деп есептейді. Олардың пікірінше мемлекеттен берілетін қаржылай көмек 90 сайын өткізілетін анықтамалармен ақ жұмсалып кетеді. Парламенттің жоғарғы палатасының соңғы отырысында осы мәселе бойынша сұрақ көтеріліп, үкімет басшысына сауал жолданды. Бұл жаңалық осал топтағы азаматтар мен көппалалы отбасылар үшін жағымды болуы керек. Өйткені мемлекеттен берілетін әлеуметтік көмек алу үшін ұсынатын жыл сайын, 90 сайын, ай сайын анықтамалардан арылуыңыз мүмкін. Арылмасаңыз да әр қағаз үшін ақы төлемейсіз. Ал қазіргі жағдай бойынша балалардың ата-аналары немесе заңды өкілдері әлеуметтік көмек алу үшін білім мекемелеріне өтінішпен бірге отбасының әлеуметтік осал тобына жататынын растайтын құжаттарын ұсынады. Олардың негізгі бөлігін алу ЕГОФ электронды үкімет порталы арқылы тегін жүзеге асырылады. Алайда мемлекет қызмет алушыға бір балаға әрбір анықтама үшін 1159 теңге мөлшерінде шығын әкеледі. Бір жағынан мемлекет жалпыға бірдей білім беру қорлары мен әлеуметтік қорғаудың басқа да түрлерін ұсыну арқылы осал топтарға көмек көрсетеді. Ал екінші жағынан бұл көмекті алу үшін ата-ана балалардың әлеуметтік мәртебесін растайтын құжаттарды 90 сайын ақылы негізде алады. Ал толық емес отбасында 5 және одан да көп бала тәрбиеленеді. Кейбір толық емес көп балалы отбасыларында жәрдемақы негізгі табыс көзі болып табылғандықтан бұл мәселе отбасының экономикалық жағдайына кері әсерін беруде. Депутаттың ойынша мемлекеттен берілетін қаражат осылайша кері қайтады. Әр осындай әрекеттер баланың көз алдында рәсімделуі олардың психикалық, эмоциялық жағдайына әсер етеді дейді. Сонымен қатар жалғызбасты әкелер мен жесір қалған аналарда қайта некеде болмағаны туралы нотариус арқылы ақылы растауға мәжбүр. Ол да артық шығын болып есептеледі. Десе де ол мәліметтер электронды үкімет порталында және де басқа да ақпараттық жүйелерде толығымен бар. Сондықтан да халық қалаулылары үкімет басшысына мынандай шешімдер ұсынды. Осыған байланысты, бірінші, 2023 жылғы 20 сәуірде қабылданған Қазақстан Республикасының әлеуметтік кодексінің негізгі нормалары мен талаптарын халыққа түсіндіру, ақпараттандыру жұмыстарын жүйелі түрде жүргізуді. Екінші, әлеуметтік қорғау саласында адам мен азаматтардың кең құқықтарын қамтамасыз ету мақсатында әлеуметтік нормативтерді белгілеу мен табыс деңгейін бағалау әдістемесін, атаулы әлеуметтік көмек беру тетігі мен стандарттарын одан әрі жетілдіруді. Үшінші, мемлекеттік және әлеуметтік қызмет алатын азаматтардан тұрмыстық жағдайын растайтын құжаттарды артық талап ету фактілерін болдырмауды, аз қамтылған отбасыларға қызметтерді тегін беруді. Төртінші, отбасының цифрлық картасы мәліметтерін толыққанды жұмыста пайдалану үшін деректерді өзектендіру мен интеграциялауды толық аяқтауды. Бесінші, қолданыстағы ақпараттық жүйелердің қол жетімділігін үздіксіз жұмысын ұйымдастыруды, ақпараттық қауіпсіздікті сақтауды, заңсыз мәліметтердің таралмауын қамтамасыз етулеріңізді сұраймыз. Жалпы, бұл аталған мәселелер азаматтар мен ел тұрғындарының уақыты мен қаржысын үнемдеуге мемлекеттік қызметтердің қол жетімді болуын қамтамасыз етеді. Сондықтан да Олжас Абайұлынан аталған сауалға заңда белгіленген мерзімде жауап беруін сұрады. Алмат Хамит, Ринат Утеев, Жетсу арнасы, Астана. Кәсіпкерлерге қолдау. Жуырда Алматы облысының тұрғындарына бизнес ашу және дамыту жұмыстарына 5 миллион теңгеге дейінгі мемлекеттік грант беріледі. Өңір басшысымен кездесуде кәсіпкерлік палатасының өкілдері жобалар жайында айтты. Өңірлік атамекен палатасының өкілдері мен кәсіпкерлер қатысқан жиын облыс әкімінің баяндамасынан басталды. Марат Сұлтанғазиевтің мәліметінше, биыл шағын кәсіпкерлік субъектілерін қолдауға жергілікті бюджеттен 4 миллиард теңге бөлінген. Оған қоса даму кәсіпкерлікті дамыту қоры бойынша 617 жоба субсидияланған. Десе де бизнес өкілдеріне қол ұшын созу шаралары мұнымен тоқтамайтын көрінеді. 8 миллиард теңге 9 инвестициялық жобаны іске қосу жоспарланды.
Ағымдағы жылдың қараша айында бизнесті ашуға және дамытуға шамамен 40 кәсіпкерлерге 5 миллион теңгеге дейін мемлекеттік гранттар беру жоспарлануда. Енді осындай шаралардың нәтижесінде облыстағы шағын және орта бизнес субъектілерінің саны өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда ол да өсті, бізде 5,5 мыңға артып 141 мыңға жетті. Жиынға түрлі мәселесін шешуге келген кәсіпкерлердің дені көкейдегі сұрағына жауап алды. Бірі өңір әкіміне арт спорт бағдарламасына қатысты сауалын жолдады. Шалғай орналасқан жерлерде арт спорт бағдарламасы жүзеге аспайды. Бұл елді мекенде тұратын балалардың дамуын тежейді. Осы мәселені қарастырсаңыз. Нарын қол кеген сынды аудандарда бағдарламаның жүзеге аспайтын рас. Себебі ол жерде мектептер тек бір ауысымда оқытады. Ал түстен кейінгі уақытта балаларға арналған үйірмелер жүргізіледі. Сондықтан бағдарламамен қамту қажеттілігі жоқ. Бұған қоса кездесуде кәсіпкерлердің инвестиция тартуы мәселесі де кеңінен талқыланды. Айта кету керек, биыл облыс экономикасына тартылған инвестициялар көлемі 33%-ға артып отыр. Ал бұл республикадағы ең жоғары көрсеткіш. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысы. Кеген ауданында көп балалы және аз қамтылған 30 отбасы қоныс тойын тойлады. Арасында кезекте тұрған мемлекеттік қызметкерлер де бар. Қарашаның басында қарашаңыраққа ие болып жатқан тұрғындар қуанышымен тілшімізде бөлісіп қайтты. Бұл күн кеген тұрғындары үшін ерекше қуанышқа толы күндердің бірі болды. Орталық іргесінен қаз қатар еңсе тіктеген көп үй ішінен үш бөлмелі су жаңа баспана келді. Көп балалы ана Эльмира Нұртаеваға табыс етілді. Ол үй кезегінде тұрғалы 10 жыл болды. 5 бала тәрбиелеп отырмын. 2 баланы қамқоршылығыма алғанмын. Сол 2 баламның үлкені қыз бүгін баспаналы болып жатыр. Қызымыз оқуын бітіріп кеп бүгін осы жаққа келіп мінекей бір басы екі болды. Енді екіншіге қосылып үйлі болып атырмыз. Со балапандарым аман болсын, дендері сау болсын, осы үйде өсіп өнсін. Соған атанасы қамқоршы болып жүре беруге Алла нәсіп етсін. Үйіміз керемет, көңілімізден шығып жатыр. Жақсы үй, өте керемет, жоғары бағада деп айталамын. Бұл күні Кеген ауданында кезекте тұрған әр деңгейдегі 30 отбасы қоныс тойын тойлады. Келесі жылы да аталмыш жоба өз жалғасын таппақ. Айта кетсек, аудан орталығында 35, Сата ауылында тағы 50 жеке тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Бұл бағытта 2025 жылы 10 жоба жүзеге аспақ. Оның жалпы құны 5 миллиард 900 миллион теңге шамасында. Жалгерлік тұрғын үйлерді салуға жергілікті бюджет есебінен 942 миллион теңге бөлініп, заманға лайықты, жылы, жайлы, сәнді және сәулетті жаңа тұрғын үй болып бой көтеріп отыр. Қолдау көрсетіп отырған мемлекет басшысына және облыс әкімі Марат Елеусізінің қолдауын үлкен алғысымызды білдіреміз. Алла қаласа, келесі жылда біздің ауданымызда көптеген құрылыстар жүретін болады. Оның ішінде осындай тұрғын үй қазіргі демеушілермен салынып жатқан және бюджеттен салынатын үлкен жобаларымыз бар. Соның бәрінде де осындай ашылу салтанатында қуанышқа бірге жетейік. Үйлеріңіз құтты болсын. Айта кетсек, Керегетаулы Кегенде соңғы 5 жылда 71 отбасы қоныс тойын тойлаған. Десе де 520 азамат әлі де үй кезегінде тұр. Құрманжан Қасымжанұлы, Кенже Жомарт, Жетісу арнасы. Кегендегі қарашатқалға ұзындығы 170 метрлік әйнек көпір салынады. Оған қоса сол маңдағы 5 гектар аумақта сәулетті қонақ үйлер мен мейрамханалар еңсе тіктеп, шатырлар қалашығы пайда болады. Сөйтіп өңірдің экотуризм әлеуеті тың деңгейге көтерілмек, әрі Тасашыда күніне 50 бас ірі қара соятын Кеген ет комбинаты өз жұмысын бастайды. Аймақтағы қолға алынып жатқан инвестициялық жобалар жайлы келесі бейнематериалда. Кегендегі бұрынғы Көртоғай қазіргі қарашатқалға ұзындығы 170 метрлік әйнек көпір салынады. Биіктігі 80 метр. Бір жолда 500 адам өтуге арналған. Әлгі Қытайдағы кісі шошырлық басқан жері шытынап тұратын аспалы көпірдің дәл өзі. Туристерге ерекше қызығушылық тудырары анық дейді жоба авторлары. Жалпы құны 1,5 миллиард теңге болмақ. Болашақта 50 адамды тұрақты жұмыспен қамтимыз деп отыр. Біздің жобамыз, былай айтқанда, СНГ бойынша уникальный дейді ғой, орысша. Уникальный. Себебі, потому что ерекше, я. Себебі бізде мостымыз туристический, стеклянный болады.
көрген шығарсыр Қытай жақтағы дәл сондай мост болады. Мостта біз бұйырса 2025 жылдың 4-ші кварталында бітіреміз. Облагораживание территории дегенде ол 2 жыл болады проект бойынша. Осының жанында Қазақ Грил компаниясы өздеріне тиесілі 5 гектар аумақты 3 жылға жеткізбей кісі танымастай күйге енгізбек. Айтуларынша қарашат қалға жалпы құны 500 миллион теңге шамасында инвестиция құйып, ауқымды экотуристік орталық ашпақ. Мұнда сәулетті қонақ үйлер мен шатырлар қалашығы салынады. Әрі әр түрлі аспалы көпірлер мен шатқалға түсетін сатылар қойылып, тіпті балық аулау алаңдары да жұмыс істемек. Осы 3 жылдың ішінде 30 үй салынады. Мынау қазір қатты туризм, экотуризм қаттауым келе жатыр. Мынау Павлодарда қалашық салынады. 3 коттедж, 3 ресторан болады. Мынау қазақ өзіміздің байтқанда дәстүрімізді көрсетеміз, ала қаласа. Кегендегі тағы бір айтулы инвест жоба Кеген ет комбинаты бас мердігер Базис А жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолға алған өнеркәсіп ошағына 2,5 миллиард теңге жұмсалып отыр. 65 адамды тұрақты жұмыспен қамтымақ. Бүгінде құрылысы 100% соңына жеткен, құжаттар толық рәсімделсе, 1990-да ресми жұмыс бастамақ. Мұнда шұжық және консерві өнімдері өндіріледі. Ең бір тиімді тұсы, қасапқана жергілікті шаруалардың малын қабылдайды. Жауаптылар тәулігіне 50 бас ірі қара, 150 тұяқ ұсақ мал соямыз деп отыр. Станоктардың бәрін, мал сою станоктардың технологический линияның бәрін жаңағы испытаниядан өткізіп, сонан кейін промышленный өндірістік қауіпсіздік сертификатын алу, сонан кейін тамақ өңдеу, пищевой безопасности, соны алуымыз керек. Айта кетсек, аймаққа биыл 19 инвестициялық жоба келіп отыр. Олар бастысы ауданның туризм, қазба байлықтарды ашу және ауыл шаруашылығы саласына қызығушылық танытады, дейді аудан әкімі. 19 инвестициялық жобаларымыз бар. Оның 9-ында қазір жұмыстарын бастап жатыр. Қалғандары құжаттарын рәсімдеу ұсыныстары мен жер телімдері, құжатты заңдастыру жақтарында туризмді және өнімдер қазба байлықтарымен бізге ұсыныстарын жолдап жатыр. Ал бұл жобалардың барлығы облыс тараптан мақұлданып, толықтай жүзеге аса ма жоқ, ол уақыттың еншісіндегі шаруа. Құрманжан Қасымжанұлы, Кенже Жомарт, Жетісу арнасы. Талғар ауданында мемлекеттік рәміздер қоқыстан табылды. Бұл туралы куәгердің әлеуметтік желіге жүктеген бейнежазбасынан мәлім болды. Жүктелген видеода оқиға Талғар ауданындағы Еркін ауылында түсірілгені белгілі болды. Жергілікті атқарушы орган қызметкерлері тексеріс барысында мемлекеттік рәміздермен қатар колледж құжаттарын да тапқан. Рәміздер Талғар ауданындағы мекемелерге тиісті емес екендігі анықталды. Белгісіз біреулердің мұндай әрекеті халық арасында үлкен наразылық туғызды. Жағдай құзырлы органдардың бақылауына алынды. Талғар демекші хуторлықтардың ұйымдасқан қылмыстық тобының жетекшісі ретінде танылған Хасан Қасымбаев қамауға алынды. Күдікті 2021 жылы жасаған қылмыстық әрекеттері бойынша тергелуде, бұған дейін марқұм Шерзат Болаттың қазасынан кейін Хасанның аты ел арасында қызу талқыға түскен болатын. Алайда Қасымбаев өзіне тағылған айыпты теріске шығарып, хуторлықтар тобына ешқандай қатысы жоқ екенін мәлімдеген еді. Ол 2021 жылдың маусымында Ай есімді азаматтың денсаулығына қасақана ауыр зиян келтіріп, оны ұрлады деген күдік келінді. Тергеу облыстық полиция департаменті басшылығының бақылауына алынды. Әлемнен бірер ақпар, Сербияда аза тұту күні жарияланды. Нови Сад қаласында теміржол вокзалының шатыры құлап, салдарынан 14 адам ажал құшқан, 3 адам жарақат алды. Бетон қалқа вокзалдың сыртындағы орындықтарда отырған адамдарға құлаған. Бұл туралы конструкция 1964 жылы салынған, ал вокзал 2021 жылы қайта жөндеуден өтіпті. Өзге де жаңалықтар келесі топтамада.
Израильдин Газа секторундагы шабуулдардан каза тапкандар саны 43341ге жетти. Бул тууралуу Палестина Ден соолук сактоо министрлиги хабарлады. Газа секторунун ар түрлүү аймактарында жүргүзгөн 4 кыргын натыйжесинде соңку 24 саатта 27 адам каза тапты. Ал 86 тургуну жаракат алды. Бул жагдай Газа тургундарынын коопсуздугу менен гуманитарлык дагдарыстын артууна келип сокту. Мархумдардын денелери али де кыйраган гымараттардын астында жана жол жээктеринде жатыр. Жедел жардам бригадалары менен азаматтык коргоонуу күчтөрү Израиль күчтөрүнүн кедергилерине тап болуп, аларга жете алмай отур. Бул жагдай гуманитарлык дагдарыстын тереңдеүүнө жана зардап чеккен тургундардын көмөксүз калууна келүүдө. Испания өкмөтү төтүнчө жагдай режимин енгизүү мүмкүндүгүн карастырып жатыр. Әсіресе 42 айындагы суу тасқынынын салдарынан болгон жагдайды калпына келтирүү үчүн маңызды кадам болуп отур. Премьер-министр Педро Санчес суу тасқынынан зардап чеккен Валенсияга 10 000 сарбаз бен полиция кызматкерин жиберүүгө буйрук берди. Эске салайык, табигый апаттын салдарынан каза тапкандар саны 200'ден асты. Бул шара элдин экономикасына жана тургундардын өмүрүнө асир эткен табигый апаттан кийин калпына келтирүү процессин жеделдетүүгө мүмкүндүк берет. Казыркы таңда издестирүү куткаруу операциялары жалгасууда. Эс-түссүз жоголгон адамдарды табуу, сууга батып кеткен көлүктөр менен гымараттарды аныктоо, сондай-эле кокустарды тазалоо жумуштары жүргүзүлүүдө. Дубай полициясы дрондар санын көбөйтпек. Олар өз кызметинде дрондар жүйөсүн көптөп колдоно бастады. Себеби төтүнчө жагдайлар кезинде бул куралдар окуя орнуна 2 мүнөт ичинде жетип акпаратты тикелей полицияга жиберет. Бул тасил тартип сакчыларына жагдайды тез арада түшүнүп, тиймдүү чечим кабылдауга көмөктөшөт. Жалпы дрондардын көмөгү менен полиция окуялардын динамикасын бакылай алат. Сондай-эле халыктын коопсуздугун камтамасыз этүү чараларын жедел түрдө жүзөгө асырат. Дубай полициясы ушкучсуз аппараттарды түрлү төтүнчө жагдайларда, мисалы көлүк апаты нөсер жауын немесе өрт кезінде тиімді пайдаланып отыр. Дрондар көмекке зәру адамдарды тез табуға мүмкіндік береді. Олардың қызметі 240 шаршы шақырым аумақты қамтиды. Жахан жаңалықтарын ғаламтор желісінен дайындаған Айжан Бауыржан қызы жетісу телеарнасы. Быйыл Заң Медиа корпорациясының құрылғанына 30 жыл толды. Бүгін құқықтық сала бойынша ақпар таратып жүрген корпорация мерейтойды кең көлемде атап өтті. Салтанатты жиынға жоғарғы сот, газетте қызмет еткен аға буын өкілдері және қазіргі ұжым және сала мамандары қатысты. Заң Медиа корпорациясы құрамындағы Заң газеті мен Юридическая газеті басылымдарының алғашқы саны 1994 жылдың қараша айында жарық көрген еді. Бүгінде бұл республикалық құқықтық басылымның бақ әлемінде орны бекіген, әрі республикадағы құқықтық алғашқы басылымның бірі. Шығармашылық ұжым белді журналистер қызмет ететін орда. Оларға әуелден ақ қолдау көрсетіп жүрген құқықтық орган өкілдері мерейтойға арнайы келген. Бұл әрине ұлы мереке, сонау өткен ғасырдың 90-шы жылдардың басында егемендік алған күні алдымызда көптеген сұрақтар тұрды. Мемлекет қандай бағытта дамиды, құқықтық жоспарлары қалай болады, қандай заңдарды басшылыққа ала деген сұрақ туындады. Керек болды. Осы кезде бұқаралық ақпарат құралдарының атқарған жұмысы өте зор деп айтамыз. Мінекей сол 30 жылдан бері заң медиа жауапкершілік қауымдастығы заң саласында болып жатқан өзгерістерді халыққа бүгінгісіне дейін жеткізіп беруде алдына жан салмай келе жатыр деп айта аламыз. Мерейтой аясында ұйымдастырылған конференцияда Заң газетінің алғашқы бас редакторы Марат Тоқашбаев баяндама жасады. 30 жылдыққа арналған тарих, тұлға, тағылым деп аталатын жаңа кітаптың лентасын қиды. Конференция барысында қос газеттің қазіргі қызметкерлеріне де құрмет көрсетілді. Еңбегі елеулі екі журналист ақпарат саласының үздігі төсбелгісін тақты. Оның бірі Юридическая газетінің бас редакторы. Еңбегі еленген басшы алдағы жұмыс жоспарымен бөлісті. Бүгін біз үшін өте маңызды күн. Шын мәнінде қазір құқықтық журналистика қарыштап дамып келеді. Заң жиі өзгереді, ал біз үнемі соған қарай бейімделу үстінде жүреміз. Сондықтан басылым ретінде бақтағы орнымызды сақтап қалу оңай емес. Десе де алдағы уақытта электрондық журналистикада да өз орнымызды қалыптастырғымыз келеді. Сондай-ақ басылымға еңбегі сіңген бірқатар қызметкер мәдениет және ақпарат министрінің құрмет грамотасы және алғыс хатымен марапатталды. Бірқатарына 30 жылдық заң төсбелгісі де табысталды. Ақбота Оралғызы, Жандос Өмірбай, жетісу арнасы, Алматы облысы. Талғар ауданында қазақ күресінен республикалық турнир өтті. Жарыс Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы, қазақ күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Еркін Сайдақовтың құрметіне арналды. Додаға республиканың 7 облысынан және Алматы облысының 11 аймағынан жас палуандар арнайы келді.
Еркін Сайдахов атындағы республикалық турнир осымен 4-ші жыл қатарынан өтуде. Алматы облысы бейбіт күннің батырларын құрметтер өңір. Қазақ күресінен әлем және Азияны мойындатқан халықаралық дәрежедегі спорт шеберінің төккен терін бағалайды. Еркін Мұқашұлы бүгінде Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы, Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры. Жерлестері Райымбек ауданының азаматтары дәстүрлі додада демеушілік көрсетуде. Бұл енді жарыстың ұйымдастыру мақсаты қазақ күресін, Қазақстан күресін деңгейінде дамыту. Сонымен қатар әлемдік ареналарда осы бүгінгі күресіп атқан спортшылар кейін ел намысын қорғайтын бір батыр ұлдар болсын деген ниетпен жүлде қорын жаңағы ұйымдастырып отқан менің өзімнің ауылдан бірге өсіп келе жатқан достарым, сол жігіттер өздерінің бірінші және екінші орын алған спортшыларға қомақты ақшалай жүлделері бар және өздерінің арнайы сыйақылары бар. Сонымен қатар арнайы жасалған жаңағы заказной медальдар дейді ғой. Сондай медальдармен жеңімпаздармен жүлдегерлерді марапаттайтын болады. Спорттық доданың ашылуына Алматы облыстық спорт басқармасының өкілдері, Райымбек ауданының әкімі және сол өңірдің азаматтары жиылды. Жиын барысында қазақ күресін дамытуда атқарылып жатқан жұмыс легі бағамдалды. Әлемдік аренаға шығу үшін осы жас өрендердің аяқ алысы өте жақсы. Қазіргі таңда енді Азия чемпионаттары, әлем чемпионаттары ұйымдастырылып, қазақ күресінің деңгейі бір үлкен дәрежеге қарай көтеріліп кеткен жағдайы бар. Қазақ күресінен 2009-2010 жылы туған жасөспірімдер арасындағы додаға 200-ден аса жас палуан жиылды. Бәрінің мақсаты бір – қарсыласынан басым түсіп, боз күремде өз мықтылығын дәлелдеу. 4-1-дей жекпе-жек өткізіп, барлығында басым түсіп, финалға жолдама алғанның бірі Әміржан Тойжан. 8 жыл болды қашып жүргеніме қазақ күресін таңдағаныма. Маған осы қазақша күрес қатты ұнайды. Мен олимпиада төріне шыққым келіп, алтын медаль таққым келеді. Екі күнге созылған жарыс барысында балуандар 10 салмақ дәрежесі бойынша бақ сынады. Жалпы саны 18 команда қатысты. 38 келі салмақта Қарасай ауданының спортшысы, 42 келіде Жамбыл облысының, ал 46, 55, 60 және 70 келіден жоғары салмақта Алматы қаласының балуандары ешкімге есе жібермеді. Алтын медальді қанжығалады. 50 келіде Қарасай ауданының, 65 келіде Райымбек ауданының, 70 және 75 келі салмақта Кеген ауданының балуандары үздік болды. Меруерт Қыдырбайқызы, Жандос Өмірбай, Жетісу телеарнасы, Талғар ауданынан. Әзірге айтарымыз осы, жаңалық күтіңіздер.